Тоғызқұмалақты мектеп бағдарламасына енгізу қажет. Бұл облыстық оқу-әдістемелік семинарда бас қосқан мамандардың ортақ пікірі. Ұстаздар мен кәсіби спортшылар ұлттық ойын тоғызқұмалақты әрбір қазақ баласы мектеп қабырғасынан білуі тиіс деп санайды. Семинарға педагогтар, психологтар, әлеуметтік қызметкерлер мен халықаралық дәрежедегі спорт шеберлері арнайы шақыртылған. Ұстаздар жас ұрпаққа білім беріп, олардың шығармашылық қабілеттерін арттыруда, физикалық мүмкіндіктерін дамытуда білім берудің мотивациялық жүйесіне көшу қажет дейді. Жігерлі, төзімді, шымыр спортшылар дайындау үшін психологиялық ғылымның жаңашылықтарына мән беру керек деп айтылды. Тоғызқұмалақтан жалпы алдағы жоспарда мектеп бағдарламасына пән ретінде кіргізу тақырыбы бар. Сол, яғни бұл республикалық сан федерацияның қолдауымен жүзеге асырылады деп сенеміз. Дене тәрбиесі пәнінің мұғалімдерін оқытатын жоғары оқу орындарында тоғызқұмалақты пән ретінде арнайы ұсыныс тасталды. Бұл семинардың мақсаты қазіргі жаңартылған білім беру мазмұнын жаңарту аясында дене шынықтыру пәнін оқытудың әдістемелік жұмыстарын талқылау, тәжірибе алмасу, кәсіби құзыреттерін арттыру жолын қарастыру.